Шымкентке ешқандай қала жетпейді. Қайда қайтпас? Көп сөйлеп кетеді и очень много воды. Ерте қуанып атсыздар. Ешқандай да оған нем жоқ, ренжіп тұрған жоқпын. Намысанатын уақыт келеді осы. Кенсанның қызықтарын еске түсіріп алайық. Келесі тапсырманы мұқият тыңдаңыздар. Бар тапқан амалымыз аштық. Бар тапқан амалымыз аштық. Бар тапқан амалымыз аштық. Бар тапқан амалымыз аштық. Нұркенің бірінші амалы бізді адастырып алу ғой енді. Я приду на пятый день с первым лучом солнца. Мен самолетке мінген кезде де шығып дірілдеп отырам. Орда победит. Слышали, что сказал, да? Орда победит. Қазақстанға кеп ақылысайық. Ағайын, ағайын, ағайын. Мен ведущиге зиятке беріп көрдім, короче. Ал кеттік ендеше бабаларызын жалғайық. Іс жобасы 13-ші аймақта. Саяхат, тарих, бабалар ізі. Осының бәрі дәл қазір сіздің экранда. Қатысушылар, ай сіздер осы берілдіңіздер ау деймін әмеймше. Оф, мен шаршадым. Маған айтыңыздаршы жауабын, айтыңыздаршы. Білмейміз. Осы раундта біз негізі жеңілген сияқтымыз. Онда былай, құрмет қатысушылар. Біз қазір сол жерге бара жатырмыз. Сіздерге жетем дегенше тағы бір мүмкіндік берейін. Ойланыңыздар, тапсаңыздар таптыңыздар, таппасаңыздар барлықтарыңыз сол жерде қалдырып кетем дегенсің ба? Ойыншылар тобы межелі орында тапқан соң, бүгінгі жұмбақты шешу барысында қай қатысушының мықты, қайсысының осал болғанын дауыс беру арқылы анықтайды. Мықты ойыншы 20 ұпайға, яғни 20 мың теңгеге ие болады. Ал әлсіз ойыншы сол күннің аутсайдері атанғандықтан түсірілім базасына жаяу қайтады. Үздік ойыншы жинаған ұпайын келесі жұмбақтарды табу барысында көбейте алады. Алайда басқа күні ойын барысында осалдық танытса, жинаған ұпайын жоғалтып алуы мүмкін. Бір сөзбен айтқанда, жеңіс үшін плюс 20 мың. Жеңіліс тапқан сәтте минус 20 мың. Жоқ, шынымен мүмкіншілік берем, барам дегенше ойланыңыздар. Кішкене шаршағанымыз рас. Күнге күйдік, кәдімдей басыма жаңағы ненде бас киімде алмай шығыппын. Күннің қызуы жақсы болды. Сол күннің әсерінен бе сәл енді күн өтті ма, сәл басымыз ауырып, сәл настроениеміз де дұрыс болған жоқ шығар. Бірақ ана ойынның азартымен сұрақты жауабын таба алмаған сайын біз одан сайын әйтеуір бір энергия қақтан келіп жатқанын білмейміз, бірақ барынша мықты жаңағы раундты жеңуге тырыстық. Егер барғанша жауап таппаса, жауап шықпаса, онда бұл раунд сіздердің пайдаларыңызға шешілейін деп тұр ғой онда. Иә? Осы жолы Түркістанда бірінші рет жеңілейін деп тұрмыз. Осы жолы 20 балды жүргізушіге береміз. Болды ғой, ойланайық, бізге мүмкіндік беріңіз онда. Иә, мен кішкене мызғып алайын. Сумен байланысты. Мен ұйқы сұрайтын әдетім бар. Сол кезде бір подсказка етіп қалуы ықтимын.
версиялар көп болды, нұсқалар мысалға, жауапқа. Сосын біздер енді мүлдем адасып кеткен соң, жүргізуші Нүркеннен сұрады енді, айттық, амал жоқ енді. Біздер таба алмадық. На жол апармай ма? Енді Болат Мырзаға сені бек, негізі тарихқа сенгенек. Болат Мырзадан да... Қалай тоғы болады? Тарих он сондай ғылым, ол бір орында тұрмайды. Тарихта деген мағылматтар толықтырла береді, мысалға, зерттеу жұмыстары болып. Енді бұл күсіде шаршаған шығар, бастан күн өттен ходячий энциклопедия екені көрініп тұр. Но бірек көп моменттері бұл пропустил, наверное. Енді шыны керек енді біздер енді бұлай сіздің берген мына подсказкаларыңызды байланыстыра алмай тұрмын да, шын айтамын. Мүмкін подсказкаларым менікі дұрыс емес. Жоқ, дұрысы дұрыс болар ғой енді, сізде бір белгілі бір логикамен беріп тұрсыз ғой енді. Соның деген логикасын таба алмай тұрмын да, мысалға қайта-қайта бүйтіп былай да былай да ойланғанда да. Вообще жақындаған жоқпыз ғой дұрыс жауапқа. Сөздің ашық. Жоқ, мен ашуланған жоқпын. Бұл жерден просто мына байланысын таба алмадым да. Байланысы жоқ та, мысалға. Процесс қалай болды? Процесс өте қиын болды. Себебі мына қаланы біздер, қаланы ішінен іздедік, Түркістанның өзінен іздедік қой енді. А Түркістанның өзінен іздеуге мысалға байланысы жоқ. Мен алғысымды білдіргім келеді із бағдарламасына. Себебі мен деген мына із бағдарламасының арқасында мына өзім болмаған Отырар қаласында болдым, Түркістан қаласында болдым, Қожа Ахмет Яссауи кесенесін көрдім, Арыстан Бабтың кесенесін көрдім, көне Отырар қаласын көрдім. Жалпы негізі мен тарихшы ретінде маған ол өте үлкен сондай сабақ та болды, рухани сондай азық та болды енді. Мен осы із бағдарламасы аяқталмаса екен деп ойлаймын негізі. Неге десеңіз, мына халыққа көрсететін, халыққа насихаттайтын, мысалға, тарихи орындар, жақсы жерлер Қазақстан бойынша өте көп екен. Бар тапқан амалымыз аштық. Қорғанысты күшейтіңдер. Бермеданцы войны мои. Садақшылар оң жақта. Так, қараңдар. Примерно қандай жер, но я думаю, кольца образное. Иә, мен де сол ойладым саған. Пластилин колец деген. Су бар. Домалақ су бар. Фонтан сияқты. Иә. Фонтан. Енді фонтан білмедім, бірақ су туралы айтты ғой енді. Су каналдары. Су каналдары. Су каналдары. Қазіргі заманға жете алмай қалған қала май. Бұрынғы ежелгі қала болып тұр, не болса да. Бірақ нақты қалай тұрмыз. Яссы көкөніс базары мынау сауда саттық орталығы емес па, иә? Иә, иә. Сауда саттық орталығы. Сауда саттықпен қатысы бар. Иә, сауда саттықпен қатысы бар. Сауда саттықпен деп несі байланысы бар. Біз қазір сол жаққа баратырмыз ба негізі? Негізі? Сәуірдің 8-і. Келе жатқан жолда да мысалға ойланып келе жатырмын мен, қандай қалашық болуы мүмкін деп. Мы соны біле алмадық. Өз жобасы Сауран қорғаны Түркістан облысының түпкір-түпкірінде боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ал құрметті қатысушылар, тапсырманың жауабы Сауран қалашығы болатын, қорғаны. Мен барынша сіздерге тапсырмада жаңағы көмек сөз, подсказкалардың барлығында айтып отырдым. Жаңағы қорғанысты күшейтіңдер, садақшылар. Мінекей бір көрсеңіздер, 7 қабаттан тұратын қорған болған бұл жер. Жоңғар шапқыншылығы кезінде де бұл жерге ал алмаған. Одан кейін әлі күнге дейін осы жерде жер асты каналдарының іздері бар. Су жүргізілген бұл жерде. Ал енді
Осы жол таба алмадық. Өздеріңіз жет, осы жол таба алмадыңыздар. Осы жолы таба алмадық, мен таба алмай қалдым. Негізі мен табуға, маған табуға болатын еді негізі, білелмей қалдым. Мына жоқ енді аштық дегенде өтті, мен мына Сауран қаласының жойылу тарихын білмедім де. Мысалға жоңғарлар шапқан екен, жоңғарлар шапқанда мысалға ала алмаған екен, сөйтіп аштықтан, аштыққа қалдырған екен қаланы. Түгел, мысалға аштықтан өлсін деп. А мен деген мына Сауран қаласының жойылу тарихын білген жоқпын да, мен ойладым, аштық 1932-33 жылда мүмкін сонымен байланысты шығар деп. Тұрсыз ба? Енді бұл тарихи осындай өте маңызы зор жер. Ішке кірейік. Мына ауаның өзінен бұрынғы ата-бабаларымыздың осы жерден энергиямызды алып, әрмен қарай сапарымызды жалғастырамыз. Мынау жерді қалай білмедік? О, менің қателігім. Мен біле алмай қалдым. Із жобасы бізбен бірге болыңыздар. Бұл жерде Ақорданың астанасы болған. Содан кейін барып Сығанаққа көшірілген астана. Болат аға айтып кеткендей, осы Алтын Орда дедіңіз, ой, Ақорда дедіңіз, иә, Ақорданың астанасы, ол бізге Сығанақ деді. Оказывается, оның алдында Сауран болды, сосын Сығанақ болды. Сол себептен тарихшыға қиын болса, бізге совсем қиын еді. Сосын деген әріптестерден де ұятты. Олар енді менен сұрап отыр, Болат аға, мына Ақорда мен байланысы қалай деп. Мен айтам, ойбай, Сығанақ қаласы, бірақ Сығанақ қаласы бір жерде емес деп мысалға. Дегенмен де 13-ші ғасырда Сауран аз уақытқа ғана мына Ақорданың астанасы болған екен. Берілген менің подсказкаларымнан осы жерде бір келтіре алдым ба еш болмаса? Келтіре алдыңыз. Келтіре алдым ба? Жаңа әдейі кинодағы да дауыстарды салып жатқаны да сол. Мұны мұна ыдыстар ғой. Мұна бұрынғы ыдыстардың сынықтары мұ? Қыш құмыралар. Бұрынғы қаладағы қыш құмыралардың мұнау бөліктері қалған. Мұны кәдімгі тұнған тарих қой мұнау деген. Реставрация жүргізіліп жатыр. Мына Сауран қаласы туралы мәліметтер жаңадан шығып жатыр. Әрине, мен енді 2004-2008 жылдары университетте оқығанда біздер мына Сауран қаласына мына жеке өтіп тоқталған жоқпыз да, мысалға. Сондықтан да мына Түркістан қаласының маңында бұндай ежелгі қаланың болмауы барын мен білген жоқпын шыны керек. Сондықтан да біздер кішкене мына қаланың іздедік та Түркістан қаласынан. Бүгінгі сайыста негізі бәрі ұнады. Сабақ қой. Бүгінгі күн ертеңгі күн тарих дейді ғой. Сол мен үшін үлкен тарих болады, мен үшін үлкен сабақ. Сөйтсек, қаладан 40 километр жерде орналасқан осы Сауран жер екен ғой. Бір жағынан енді шарт та бұзылды негізі. Айту керек еді. Қалада емес, қала сыртында деген сияқты. Алтай мен Атыраудың арасы ұлан ғайыр Атырап. Дос болғанға құшақ жаяр туыспыз. Қас болғанға қайт түсер қылышпыз. Қанға қан, жанға жан. Із бағдарламасы бізбен бірге. Наны қара. Наны қара. Наны қара. Мынау деген мынау ыдыс, мынау глазур покрытие. Мен екі жағынан, значит, мынау табақ болған. Тамақ ішетін табақ болған мынау екі жағынан себебі мынау. Мыналар деген мынау үлкендері, скорее всего, мынау зерно хранили. Пойдемте еще посмотрим, найдем, может быть, еще что-то интересное. Міне. Тағы міне. Ал осындай. Табылат қазір. Мына мынау тұр ғой мен. Тап осы. Бөліктері мынау қара, бір бөлігі шу болуы мүмкін. Негізі, мына ескі Сауран қалашығын археологтар дұрыстап қазып қараса, мұнан деген тиын, әртүрлі қолданбалы заттар, оның барлығы да табылады. Болат аға қарасын, мен сүйіп қаптым. Мұны қараңыз. Мұны қараңыз. Мұны ұшқа, құлағы мұнау. Иә, мұны ненің құлағы.
Құмыраның құлағы. Бір не ғой, кастрюль ма? Әлде кастрюль емес? Жоқ, мынадай скорее всего такой. Я дәуге құлағын ұстайтын ба? Бүкіл жинайық мектеп. Мынаны біздер жинап, мектептің мына музейіне қоямыз. Балалар қарасын көрсін деп. Ежелгі Сауран қалашығынан табылған мына керамиканың бөліктері деп айтамыз. Ух ты, смотри, қандай әдемі. Көрдің бе? Сырты жылтыр. Мына ежелгі, мына өнердің мысалға сол кездегі қолөнершілердің шеберлігі де сол ғой. Мысалға күнге күймеген. Мына қараңыз, күнге күймеген. Мысалға қанша ғасыр өтсе де. Жүріңдер тағы. Тұра бермейік бір орында. Әз жобасын жібермей көріңіздер. Түркістан облысы. Эмоция, непередаваемая эмоция. Мына жерде қараңыздаршы. Қорған. Красишно, да. Мына мынау ыдыстың асты. Мына мынау ыдыс жатыр. Әне, алсын. Мінекей, құрметті әз жобасының көрермендері, біздің қатысушыларымыз Сауран қорғанына келді. Өкінішке орай, берілген тапсырманың жауабын дұрыс таппады, бірақ бұл жерге келу, алып келу менің енді мақсатым, себеп бұл жерде тарих, бұл жердің барлығы тарих. Бүгінгі күн ол ертеңгі тарих. Мына жерлердің барлығында, қараңыздар, каналдардың іздері бар. Енді қаншама ғасырлық тарихы бар. Топырақ барлығын, жел, мына жерлерді кәдімгі жауып қойған, көміп тастаған. Бірақ біздің қазба жұмыстарымыз арқасында осы жерге әйтеуір бір кішкентай ғана бөлігім болса, осы заманға дейін алып қалған екен. Мінекей Сауран медресесі, Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейі. Яппасымды. Бұндай жерден энергия да аласың, рух, дух, барлығы осы жерде. Мен білмеймін басқаларға қалай, мен кішкене денемде бір түршігіп эмоция. Біздің ата бабаларымыз, қараңыздаршы, деген батыр, деген жау жүріп болған. Біз енді соларға болмасаң да ұқсап бақ дейді. Сөзім жоқ айтам. Міне қараңдар, мынаны археологтар осы жерге общий жинаған жүріп. Сосын осыдан мысалға ыдыс жинауға болады. Мынаны алмаңдар енді. Себебі мынаны археологтар келіп осы жерге нацеліні жинап қойған мына жерге қараңдар. Сосын жинаған. Реставрацияға пайдалануға жинаған мынаны. Мынаны ұстамаңдар. Жүріңдер тағы. Әне үйіндіні қарайық ана жердегі. Үйіндіні қарайық. Ол қызық. Байқаңдар, жылан болуы мүмкін. Жыланға басып кетпендер ойбай. Мына жерде де бірдеңе болған. Мынау бір зданияныкі қаранды. Мынау бір зданияныкі. Бұл да кирпич его. Вон, реставрацию начали они. Смотрите, реставрацияны бастады ана жерден. Міне. Қазған ғой қаланы. Қаланы қазған, реставрацияны басқаған. Мына жерге ана ежелгі тастарды үйіп қойған біздің археологтар. Центр археологиядан. Цветной. Сіз өздеріңіз көріп отырғанда, біздер мына Сауранға келгенде археологтар бәрін дайындап қойған. Мына реставрация жүріп жатыр. Мынау ежелгі не Шахристан болар, қаланың орталығы. Сол қаланың орталығынан бұлар деген қаланың түбін тапқан, енді үстінен көтеріп жатыр, қайтып реставрировать етеді. Өте көп мына нелер, керамиканың бұйымдары табылып жатыр мынаның бойында. И мына жерде, осы жерде көріп тұрғандай археологтар мына не жасап қойған. Это ол не деп аталады, ана резерв. Мынаның астында бірдеңе бар. Бұлар соны анау бүлініп қалмасын деп мына үстінен жапқан, сосын тастармен салып қойған, шыбенка тастармен. Су өтіп кетпесін деп.
Знаешь, мне бриджинга бар, значит, мне это. Клава три. Колма сима это, да? А вас слышу. Мене. Мене тастар, да, и вен мне даже не ган. Солга здесь, тастар. А мы на жерде ескі қаланы қайтадан ашып тұрғызу атырын көкірейік. Мына орындар ғой бұрынғы кешегі анау мешіт сияқты сондай орындар. Түркістандағы әсер өте керемет. Рахмет сіздерге осы киелі мекенді таңдап бізді әкелгендеріңізге. Абайлап құлар. Бұл абайлап. Бұл жерде мында біздер керамика. Ең қызығы мына керамикада мынадай бір жазулар бар. Мына жазулар. Мына оқуға қылама. Көрдің бе? Мында мына жер жазуы бар. Соның бәрін қазір қараймыз келгесін қалаға. Қалаға келгесін мыналардың бәрі зерттеледі. Ежелгі Сауран қаласынан табылған керамика үй бұйымдары. Себебі отырардан да біздер керамика бұйымдарын таптық. Енді мына отырар мен Сауран қаласында керамиканың ұқсастығы мен айырмашылығы және тағы да басқа зерттеулер жүргізеді эксперттердің. Вау, это что такое? Мен қалай өтем? Әз жобасы Түркістан облысының түпкір-түпкірінде болды. Бүгін біз Сауран қорғанындамыз. Құрметті қатысушылар, бұл тапсырманың жауабын сіздер таппадыңыздар, бірақ бұл жерге келмеске болмады. Тұнған тарих осы жерде. Ендеше қандай эмоция алдыңыздар, және де пікірлеріңізді білдірсеңіздер. Өте керемет, мына 17-ші ғасырда өкінішке орай мына Сауран қаласы жоңғарлардың шапқыншылығы кесірінен жойылған болатын. Бірақ дегенмен де осы 17-ші ғасырда жойылса да бұл қаланың ішінде тұнған тарихы кәдімгі. Мына біздер көріп тұрғанымыз бұның барлығында археологтар реставрация жүргізген болатын. Сіз қандай пікір білдіресіз? Эмоция өте керемет. Енді дәл осы раундта өкінішке орай жеңіліп қалдық. Енді өйткені тарихшымызға сендік, тарихшымыз именно осы Сауранды білмейді екен. Сауран қаласын сабағында қашып кеткен ғой, именно осы жерде қашып кеткен ғой сабақ. Өйткені сұрап жатырмызда Түркістанның айналасында бір тарихи қандай жер бар, қандай қала бар деп сұрадық. Сонымен енді Болат мырза дәл осы жерден, енді мүмкін Құдайдың өзі осында айдап әкелген шығар, осында білсін деген ниетпен. Иә, іс жобасы тек қана сіздерді шатастырып, я болмаса осы өзіміздің пайдамызға шешім келтіру емес, бұл тарихпен танысу. Иә, әсер өте керемет. Я өкінішке орай осы раундты жеңіп қалдық, бірақ осы жерге келіп прям тамаша әсер алып жатырмыз. Марсель мырза. Сауран өте. Керемет әсер алып жатырмыз. Бағанала бермей көзін жұмып ойлап жатырмын да, дәл сол уақытта, дәл сол күні не болған екен осы жерде. Енді кәдімгідей көзінен жас шыққысы келеді, но енді. Құрметті көрермендер, іс жобасы Түркістан қаласындағы саяхатын осымен тәмамдайды. Құрметті іс жобасының тұрақты көрермендері, алдыңғы бағдарламалардан байқасаңыздар, Меруерт ханым қатысушы өз еркімен жобадан шықты. Мен ойлаймын, халықтан сұрайық, сіздер ыстық күндері қайда барасыздар? Өйткені оңтүстіктің ыстығында солтүстіктің мұзы керек деп тұр. Ешқандай да оған нем жоқ, ренжіп тұрған жоқ. Жасұлан. Команданың шешімі бойынша жобадан кетті. Мені шілей жақсы танымағаннан кейін ба, елейші, шілей қабылдамайтыр. Дата ғой жоқ, қатып қалған, қабылдамайтыр.
Былай. Тұра берейін бе? Иығыңды алыпса да, ана алыпсасы сұңған. Бер. Ну, иық бар. Раз. И. Иықпен ұрас. Мама. Давай. Сол ауыр. Давай, давай, давай. Е-мое. Өзіңде жаман сезінеді, простой ше. Әшен жүрген бір біреулер болады ғой. Араларында ше, а, иә, иә, күліп, күлгенмен күліп, билегенмен билегенше. Сонда сияқты өзімізді сәл аңғайсыз сезініп отырмын да. Сапарларың сәтті болсын дейді. Бұл жерде бір Шәмшінің өлеңі бар, или бір тарихқа қатысы бар, бір сөзі бар. Бүгін Болат мырза жұмыс бабына байланысты Сауран қорғанында осы жерден бағдарламаны аяқтайды. Мен үшін осы жоба өте қызықты болатын сияқты. Себебі біздер кітаптан ғана оқимыз, көзбен көріп, қолмен ұстап көреміз деп ойлаймын. Адам деген шыншыл болу керек, әділ болу керек. Қатесі болса мойындау керек. Мен өзім қатемді мойындаймын. Мына Отырар қаласы бұрында Жібек жолының бойында болған қала ғой негізі. Саяхатшылар, мысалға саудагерлер өткен жер, кәдімгі сауда орталығының мына жолдың ортасында болған ғой. Қазақ халқы үшін Өзбекәлі Жәнібеков үлкен жақсылық жасады. Алтай мен Атыраудың арасы ұлан ғайыр Атырап. Дос болғанға құшақ жаяр туыспыз. Қас болғанға қиып түсер қылышпыз. Қанғаған жанға жан. Әз бағдарламасы Болат мырзамен қоштасады. Нова бөлеке. Бұйыртса Алматыда көрсеміз. Қайын кетте жұмыс. Сақсы. Сау болыңыз, Нұркен, рахмет сізге. Болат мырза. Қатысып жатқандарға мен сол тілейтінім осы бағдарламадан, бағдарламаның арқасында жақсы жерлерді көріп, өзіне бір үлкен ой түйіп, мысалға, ол да бір сондай жақсы процесс қой, рухани, мысалға, мұра ол. Адам рухани байыйды, мысалға, көзбен көреді. Сосын, бұның жақсысы, жай ғана біз турист емеспіз ғой, жай ғана қыдырып жүрген. Біздер әртүрлі қызықты мына тапсырмаларды орындаймыз. Ол тапсырмалардың барлығы да мына тарихпен, таныммен байланысты, познавательный ғой. Қатысқаныңызға рахмет, алғыс. Келісеміз әлі. Өте өкінішті. Өткені командадан, ну, алты адамнан ең қатты менің бауырлас кеткен болады. Бүгін кетті, енді өкінішті, Әсер. Өйткені әр сұрақта бірінші тарихқа жүгінетін едік. Оның біліміне барлығымыз тәнтіміз. Енді қызмет бабы, ана жақта оқушылармен жұмыс жасау керек, ұстаздық қызметін жалғастыру керек деген сияқты. Түсіністікпен қарап, қимастықпен жібердік. Енді алдағы уақытта тағы да осындай жобалардан күтеміз енді бөкенді. Камераның сыртында да біз, кадрдың сыртында да жақсы араластық. Білмеймін, өкінішті, бірақ енді жұмыстың аты жұмыс. Құдай қаласа, Алматыда біз кездесеміз деп бір-бірімізге уәде бердік. Мен оны өз отбасыммен таныстырамын. Құдай қаласа, соның мектепке барамын. Спорт бабына байланысты мен енді жұмысқа бару керекпін. Себебі олай болмайды. Бірақ енді әрине жоба өте қызықты, себебі мына ежелгі қалаларға келіп жатырмыз. Мына Сауран ежелгі қаласы. Мен өзім мына Сауранның тарихын білмейді екенмін, себебі деген. Мүмкін ол кейінірек, кейіннен ашылған, мысалға мағлұматтар олар, тарих деген дамып жатыр ғой. Ал ендеше құрметті көрермендер, іс жобасында үш қатысушы қалды. Қолдан келгенше әділ ойнауға және командаға бір естен кетпестей эмоция сыйлауға тырысамыз. Енді көреміз алдағы ойыннан, алдағы жерлерден қандай сұрақтары болады, қандай жауаптары болады. Енді барынша жақсы жағынан пайдамыз тисе екен дейміз ғой. Соңында кім жеңуі мүмкін? Ну, Марсель или Дастан аға? Айдану, білмеймін, возможно. Айта алмаймын. Но просто мен тарихты қатты білмеймін да. В основном менде интуиция, да, интуиция. Подсказкалардың арқасында айта аламын, иә. Әр интервьюда айта беретін, көрген затымды шетелден келген қонақтарға айтатын боламын. Біздің бағдарламамызды жібермей көріңіздер. Соңғы жеңіс кімде болатынын бірге анықтаймыз.
Ууу!